Саламатты Қазақстан медициналық пойызы облыс аумағында жұмысын жалғастырып жатыр. Өңірге келгеніне 3 күн болған көшпелі көмек бүгін Бәйтерек ауданының орталығына келіп тоқтады. Ақжелеңділер мен заңгерлер 2 күн бойы тұрғындарды қабылдап, ем-дом шаралары мен құқықтық кеңес береді. Тақырыпты әріптесім Лұқпан Елеу баяндайды. Қазақстан Республикасы президенті жанындағы ұлттық комиссияның бастамасы және осы саладағы басқа министрліктердің қолдауымен біздің облысымызға медициналық пойыз келіп жетті. Осы өткен 3 күннің ішінде 2000-ға жуық халық өз денсаулықтарын тексеріп үлгерді. Ұлт денсаулығы мемлекеттің басты назарында. Осы ретте саламатты Қазақстан медициналық пойызының пайдасы зор. Әсіресе Шалғай ауыл тұрғындары үшін мол мүмкіндік. Облыс әкімінің орынбасары Бақытжан Нарымбетов, президент жанындағы әйелдер істері және отбасылық демографиялық саясат жөніндегі ұлттық комиссиясына, денсаулық сақтау министрлігіне және бас демеушісі Самұрық қазына қорына алғысын білдірді. Пойызда білікті дәрігерлер диагностикалық зерттеулер жүргізіп, тұрғындарға тегін медициналық көмек көрсетеді. Қазірдің өзінде 3 елді мекенді станцияларды аралап, 2000-ға жуық тұрғындарымызды тұрғындарымызға медициналық қызмет көрсеткен болатын. Қазір осы бірнеше күн ішінде 5 аудан 9 станцияны аралап, бұдан да сан көрсеткіштер көбейеді. Ең бастысы бұл жерде медициналық көмекпен қатар медиаторлардың, психологтардың және заңгерлердің көмегіне де біздің тұрғындарымыз жүгінеді. Қазірдің өзінде тұрғындарымыз кезекте тұр. Переметный ауылында 100-ге жуық адам таңертең сағат 9-дан бастап келіп отыр. Бұл нені көрсетеді? Бұл осы жобаның өзектілігін және қажеттілігін көрсетеді. Жанға дауа, науқасқа шипа сыйлауға арнайы келген Ақжелеңді абзал жандар қызметіне білек сыбана кірісті. Тұрғындар өздерін мазалаған сауалдарда жауап алып, дәрігерлердің кеңесіне құлақ түрді. Медициналық пойыз осыған дейін Маңғыстау, Ақтөбе, Атырау облыстарында болды. Батыс Қазақстан облысында бүгінгі таңда 4-ші станциясын қабылдауымызды бастадық. Жұмыс уақыты таңғы сағат 9-дан кешкі 6-ға дейін. Қандай мамандар бар атап өтеміз? Хирург, травматолог, невропатолог, окулист, лор-врач, гинеколог, уролог, стоматолог, кардиолог, врач в общей практике, лабораториямыз бар, рентген, флюорография, маммография, электрокардиограмма, ЭЭГ, сонымен қатар УЗИ барлық құрылыстарының осын барлығын келіп тегін түрде өте алады. Тұрғындар дәрігерлік көмектен бөлек құқықтық сауатын жетілдіруге де мүмкіндік алып, оларға заңгерлер, медиаторлар мен психологтар кеңес берді. Ауыл адамдары қызметтердің қол жетімді болғанына риза. Терапевтке кірдім, нейропатологқа кірдім, сонымен біттім, шықтым міне. Жақсы. Ем болсын енді айтқандар. Дәрі жазып берді ма? Жазып берді. Обследование жасады. Көзімізді қараттық, жүрегімізді қараттық. Әнді, рахмет осындай бізге жеңілдік, қартайғанда осындай. Чем қалаға бары, пока контролында отырасың очередьте, шаршаймыз, ауылдан машина жалдау керек. Рахмет, үкіметке рахмет, акиматқа рахмет. Биылғы мамыр айында басталған дәстүрлі жоба аясында медициналық пойыз 90 айына дейін еліміздің барлық аймағын аралайды. Лұқпан Елеу, Рүстем Ишжанов, Саид Самиғолла, Ақжайық ақпарат.